Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Асқа достар. Видеоның тақырыбына көріп тұрғандарыңыздай, бүгін біздер текст сұрпаққа шолу жасайтынбыз. Көріп тұрғандарыңыздай мен 1.13 версиясын жазып алған болатынмын. Ол текст сұрпақтың аты, ол текст сұрпақ біздің Bedrock Edition'ымызды Java Edition'ға айналдыратын болады. Ол текст сұрпақтың аты Java P деп аталады. Мен қасына сәл-сәл п-дағыда болсын деп сәл-сәл шейдер жазып алған болатын. Бізде ол шейдердің аты Specraft шейдер екен. Сол шейдерді ұқсасын деп жазып алған болатын. Өте керемет. Прям п-дағыда жасаған, енді брейкбоктар бағыт шығар. Но теле 1.13 версиясынан таптырмас текст сұрпақ деуге болады. Осының арасына шықпа болады. Создать мир, игровой мир, творческий. Генерация. Вот осындай өзінің музыкасы бұрынғы. Тосын өшіре салайын. Барлығы бұрынғыдай, тым өзгермеген. Өзінің настройкасы бұрынғы. Мир создавать етек. Кейбір сөздер ағылшынша жазылып, және сіздерге бір көрсететін нәрсем бұл текст сұрпақты тағы да қараңыздар. Блин, плюс қыласыл керек. Шейдерді қараңыздар. Шейдердің өзі топ. Шейдерде бұл текст сұрпақта ссылкалар описанияда болады. Қараңыздар. Осыны сыпсың. Хотя бы насыпсың. Туда. Так. Вот. Элемент раздельный бір короче. Бәсе міне. Енді п-ға ұқсады. Так, достар, көп сөйлемей қалатсаң ренжімеңіздер. Өзім ауырып отырмын. Жалпы ауырып отырсам сол видео түсіріп отырмын сіздерге. Және бір айта кетерлігім, айтамын да, мінекей дауысын тыңдаңыздар. Көрдіңіздер ме? Javaдағы. Ал Bedrock'та басқаша болады. Мінекей. Және төсектер мінекей өзгерген. Бұнда көп интерфейсте жалпы бұнда байқамайсың. Өте керемет жасалған. Дауысына шейін керемет жасалған. Осындай енді. Мұнда көп айырмашылық қатты не жоқ. Бәрі бұрынғыдай. Вот енді осы видео өте ұзақ болды. Видео сіздерге ұнаса, видео полезно болса, лайк басып комментте жазып кетіңіздер. Келесі Майнкрафттан қандай қандай заттарға, текст сұрпақтарға шолу түсірейін. Өздеріңіз айтып кетіңіздер. Және де бұл ссылкасы описанияда. Шейдердің де ссылкасы описанияда болады. Керек болса егер. Өте мықты шейдер. Бірақ енді мықты шейдер болғаннан кейін мықтырақты сот керек болады. Қараңыздар, соның астында да осында. Осы енді видео. Видеоды қана текст сұрпақ енді осы. Ал достар, видеодан ұнаған болса тіркеу лайк басыңыздар. Біздің видеомыз осымен тамам. Ренжімеңіздер, видео қатты ұзақ болған жоқ. Өзімде сәл-сәл ауырып отырмын. Енді бұл текст сұрпақты шығарғым, қатты шығарғым келіп тұр. Себебі бұл текст сұрпақ менде бұрыннан бар еді. Араларыңызда кейбіреулеріңізде де бар шығар. Өте сондай мықты текст сұрпақ жаздырыңыздар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеомызды арнайы тіркеу лайк басып отырыңыздар. Ал енді келесі комментке өз ойларыңызды жазып кетіңіздер текст сұрпақ жайлы.